Саламатсыңдар ма, құрметті студенттер. Бүгін сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабақтың дәрістің тақырыбы векторлық алгебра және матрицалық анализдің элементтері, аналитикалық геометрия элементтері. Сабақтың жоспары, түзу бойындағы координаталар, жазықтағы декарт координаталары, түзудің теңдеулерінің түрлері, екі нүктенің арасындағы арақашықтық, кесіндіні белген қатынасты бөлу, екінші жазықтықтағы координат жүйесі, үшінші векторлардың скаляр көбейтіндісі және оның қасиеттері, төртінші векторлар көбейтінді және оның қасиеттері, векторлардың аралас көбейтісі және олардың қасиеттері. Анықтама бойынша, егер X түзінің бағыты O нүктесі беріліп, бірлік кесінді 0,1 масштабында көрсетілсе, онда OX координаталары осы немесе сандар осы деп аталады, O нүктесі координата басы деп аталынады. Сонымен бірге түздегі әрбір А нүктесінде сан оның X координатасы сәйкестендірілсе де, оны AX деп белгілейміз. Түзудің координата жүйесі, түзудің нүктелер жиыны мен нақты сандар жиынының арасында өзара бірмәнді сәйкестік орнатуға болатыны белгілі. Анықтама: жазықтықтағы OX, Y, декарт координаталар жүйесі деп, ортақ O координаталар басында қиылысатын бірлік кесінділері бірдей өзара перпендикуляр координаталық осьтер жұбын айтады. Бұл осьтердің біріншісінің абсиса осі OX, ал екіншісі ордината осі OY деп атайды. Жазықтықтағы А нүктесінің координата осьтеріндегі проекцияларының координаталары А нүктесінің OX, Y, декарт координаталар жүйесіндегі координаталары деп аталады. AX, Y арқылы белгілейді. Жазықтықтағы нүктелер жиыны мен барлық X, Y нақты сандар жұптарының жиыны арасында өзі бірмәнді сәйкестік орнатуға болатыны белгілі. Екінші тақырыпша бойынша, O нүктесінің координаталары 0 және 0, OX өсінің бойындағы нүктелердің координаталары X 0 түрінде, ал OY өсінің бойындағы нүктелердің координаталары OY түрінде болады. Демек, OX өсінің теңдеуі Y тең 0, ал OY өсінің теңдеуі X тең 0 деп жазуымызға болады. Анықтама бойынша, кеңістіктегі OX, Y, Z декарт координаталар жүйелері деп, ортақ бір O координата басы арқылы қиылысатын бірлік кесінділері бірдей өзара перпендикуляр координаталар осьтерінің үштігін айтады. Мұндағы үшінші координатаның осі аппликатор осі OZ деп аталады. Кеңістіктегі А нүктесінің осы үш координаталар осьтеріне проекциялары А нүктесінің OX, Y, Z декарт координаталар жүйесіндегі координаталары деп аталады. А нүктесінің координаталары X, Y, Z арқылы белгіленеді. X абсиса, Y координата, Z аппликата. Кеңістіктегі нүктелер жиынымен барлық X, Y, Z үштік нақты сандар жиынының арасында өзара бірмәнді сәйкестік орнатуға болатыны белгілі. Егер бізге M нүктесі беріліп, M нүктесі AB кесінінің ортасы болса, онда бізге мынандай формуланы қолдануымызға болады. Яғни X M тең болады X A қосылған X B бөлінген 2, Y M тең болады Y A қосылған Y B бөлінген 2, Z M тең болады Z A қосу Z B бөлінген 2. Анықтама: түзудегі әрбір нөлдік емес E векторы түзу базисі деп аталады. Кез келген калинар емес E1 векторы, E2 векторлары жұбы жазықтық базисі деп аталады. Кез келген компланар емес E1 векторы, E2 векторы, E3 векторлары үштігі кеңістік базисі деп аталынады. Енді базис туралы теореманы қолдана отырып, біз бірінші түзуде А векторы тең X,
E векторына, екінші жазықтықта A векторы X1, E1 векторы қосу Y1, E2 векторы, үшінші кеңістікте A векторы тен X1, E векторы қосу Y2, Y2 векторы қосу Z3, E векторы. Төмендегі келесі анықтама бойынша, егер векторлардың басы координаталар басы О нүктелерден басталып аяғы А нүктесі болса, ОА векторлары А нүктесінің радиусы векторлар деп аталынады. OX Y жүйесіндегі А нүктесінің координаталасы X, Y, Z болса, онда ОА векторы радиус векторлары былай жазуға болады. ОА векторы тен X1 векторы қосу Y, X, Y векторы қосу Y, J векторы қосу Z, K векторы. Сондықтан А нүктесінің координаталары X, Y, Z-тің OX, Y, Z жүйесінде координатасы мен Y векторы, J векторы, K векторы базисінде О векторлары бір сан. Теорема бойынша осы фигурный жақшаныш D векторы, J векторы, K векторы базисінде A векторының координаталары X, Y, Z болса, онда біз мындай формулаларды қолдана отырып, және біз анықтама бойынша мындай нені ұсынамыз суретті. А векторының нөлдік емес В векторларының проекциясы деп В векторы арқылы өтетін L өсіндегі өсінің проекциясын айтады. Келесі біздің векторлар скаляр көбейтіндісі және оның қасиеттері. Анықтама А вектор және В векторларының скаляр көбейтіндісі деп А векторы көбейтілген бұл векторы тең болады. А векторы модулі бойынша көбейтілген модулі бойынша бұл векторы косинус А векторы көбейтілген бұл векторы санын айтады. Және скаляр көбейтілген А векторы көбейтілген бұл векторы А В векторы А векторы В векторы символдармен белгіледі. Және мынандай бізде жеті қасиеті бар. Және осы жеті қасиеттерді пайдалана отырып теорема бойынша И векторы, J векторы, K векторы базисінде А векторлардың координаталары X1, Y1, Z1, ал В векторлардың координаталары X2, Y2, Z2 болсын. Z2 болсын. Онда А векторы көбейтілген бұл векторы тең болады. X1 көбейтілген X2 қосу Y1 көбейтілген Y2 қосу Z1 көбейтілген Z2. Және салдар бойынша фигурный жақшаныштың E векторы, J векторы, K векторы базисінде А векторы X, Y, Z болса, онда модуль бойынша А векторы тең болады түпірастында X квадрат қосу Y квадрат қосу Z квадратқа тең. Және келесі салдар бойынша А векторы тең болады X1, Y1, Z1 векторымен В векторы X2, Y2, Z2 векторларының арасында фи бұрышының косинусы мына формуламен анықталады. Және үшінші салдар бойынша А векторы тең болады X1, Y1, Z1 және В векторы жақшанышты X2, Y2, Z2 векторларының арасында А векторы перпендикуляр В векторына, егер де А векторы модулі бойынша көбейтілген В вектор модулі бойынша X1 көбейтілген X2 қосу Y1 көбейтілген Y2 қосу Z1 көбейтілген Z2 тең 0. Анықтама бойынша 0 емес А векторының бағыттаушы косинустары деп осы вектормен OX, OY, OZ, OZ-нің арасындағы бұрыштарының альфа, бета, гамма косинустарын айтады. Және төртінші салдар бойынша А векторының бағыттаушы косинустары косинус альфа
осы формуламен анықталады. Яғни косинус альфа тең болады бөлшектің алымда x бөлімінде 4x квадрат қосу y квадрат қосу z квадрат косинус бетта тең болады. Алымында бөлшектің алымда y бөлімінде x квадрат турасында x квадрат қосу y квадрат қосу z квадрат. Сосын косинус гамма тең болады. Бөлшек алымында z бөлімінде 4x квадрат қосу y квадрат қосу z квадрат. Және келесі біз векторлардың көбейтіндісі және оның қасиеттеріне тоқталайық. Бізде анықтама бойынша а мен в векторлардың векторлы көбейтіндісі деп келесі үш шартты қанағаттандыратын с векторы тең а векторы көбейтілген в векторын айтады. А бойынша с векторының модулі а векторы мен в векторлардың модульдері мен осы екі вектор арасындағы бұрыштың синусының көбейтіндісіне тең, яғни формуласы өзіңіз көріп отырғандай. С векторы әрбір а вектор мен в векторларының ортогонал, яғни а вектор мен в вектор арқылы өтетін жазыққа перпендикуляр. С а векторы в векторы с векторлы векторлары реттелген оң үштік векторлар. Осы келесі қасиеттерді айтып өтсек болады. В векторы көбейтілген а векторы минус а векторы көбейтілген в векторы антикоммутативтік. Екінші қасиет нөлдік емес а векторы және в векторлары в вектор көбейтілген а векторы тегі ноль жағдайда, яғни коленар. Үшінші тұрақты көбейткіш векторлы көбейткіштің сыртына шығаруға болады. Лямбда а векторы көбейтілген в векторы тең лямбда жақша ішінде а векторы көбейтілген в векторы. Келесі төртінші қасиеті а бір векторы а екі векторы в векторы векторларын үшін дистрибутивті қасиет орындалады. Яғни а бір векторы қосылған а екі векторы көбейтілген в векторы тең болады. А бір векторы көбейтілген в векторы қосу а екі векторы көбейтілген в векторы. Енді біз келесі теореманы еске түсірейік. Мынандай: егер и векторы, ж векторы, к векторы базисінде а векторы x1, y1, z1, б векторы тең болады x2, y2, z2, z2 векторлары берілсе, онда а векторы көбейтілген в векторы y1, z1, минус z1, y2, минус жақша ішінде x1, z2, минус z1, x2 көбейтілген келесі жақшаның ішінде x1, y2, минус y1, x2 түрінде жазылады. Енді біз есте сақтау үшін мынандай анықтауыш түрінде беруімізге болады. А векторы көбейтілген в векторы тең болады. Үшінші ретті анықтауыш жасаймыз. Бірінші жолында и векторы, ж векторы, к векторы. Екінші жолында x1, y1, z2. Үшінші жолында x2, y2, z2. Векторлық көбейтіндіні екі берілген векторға перпендикуляр болатын вектордың координатасын табу үшін қолданылады. Басқа жағдайда вектор көбейтіндісінің модулі сол векторлармен құралған параллелограммның ауданына тең. Яғни параллелограммның ауданы естен екіден бір а көбейтілген бұл. Сонымен келесі салдар. Егер а векторы тең x1, y1, б векторы жақша ішінде x2, y2 векторлары о x z о x y жазықтығында жатса, онда осы векторларға салынған параллелограмм ауданы мынаған тең. Яғни мына формуламен анықталады.
келесі біз объектілердің аралас көбейтіндісі және олардың қасиеттеріне тоқталамыз. Яғни анықтама бойынша АВС векторларының аралас көбейтіндісі, А векторы көбейтілген бұл векторларының, А векторы көбейтілген бұл векторлары көбейтіндісі мен С векторларының скаляр көбейтіндісін айтамыз. Яғни А векторы көбейтілген бұл векторы көбейтілген С векторы тең болады. Келесі жақшаның ішінде А векторы көбейтілген бұл векторы жақша жабылған С векторы. Енді біз төменде мындай бес қасиетке сүйене отырып келесі теоремаға тоқталайық. Теорема бойынша И векторы, G векторы, К векторы базисінде А векторы тең болады жақшаның ішінде x бір, y бір, z бір, v векторы тең болады жақшаның ішінде x екі, y екі, z екі, с векторы тең болады x үш, y үш, z үш векторлары берілсін. Онда олардың аралас көбейтіндісі анықтауыш түрінде жазуға болады. Яғни а в с векторлары тең болады x бір, y бір, z бір, бірінші жолда, екінші жолда x екі, y екі, z екі, y екі, z екі, үшінші жолда x үш, y үш, z үш. Салдар бойынша а векторы, в векторы, с векторы векторлармен құралған параллелепипедтің көлемінің формуласы мына формуламен анықталады. Тетраэдрдің көлемі келесі мына формуламен анықталады. Осымен құрметті студенттер, біз сабағымызды аяқтаймыз. Сабағымыз аяқталды.